Ұлттық арнада. Ашық алаң. Студияда. Мақсат Толықбай. Қасым Жомарт Тоқаевтың ел тізгінін ұстағанына 2 жыл. Тәуелсіз Қазақстанның тарихындағы екінші президент 2 жылда қандай шаруа атқарды? Енді саяси реформаларды жүзеге асыра алды. Сарапшылардың берер бағасы қандай? Меніңше еске түсірер дүние көп. Ашық алаңда талқылап көрейік. Армысыздар. Я патша көңілді көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Қандай да бір сұрақтарыңыз болса, төменде көрсетілген телефон нөміріне хабарласыңыздар, не болмаса WhatsApp әлеуметтік желісіне жазсаңыздар болады. Сіздер де тақырыпқа атсалысыңыздар, ой қосайық дегім келеді. Құрметті спикерлер, баршаңызға қош келдіңіздер дейміз. Расымен осыдан 2 жыл бұрын, 2019 жылдың 9-шы маусымында кезектен тыс президент сайлауы өтіп, Қасым-Жомарт Тоқаев 70%-дан астам дауыс жинады. 12-ші маусымда халықтың алдында ант қабылдап, инаугурацияны өткіздеген, оның бәріне тоқталып жатудың қажеті жоқ шығар. Мына 2-ші қыркүйектегі жолдауында заман талабына сай тиімді мемлекет құрудың формуласын, яғни жолдарын түсіндірген еді. Мен мына бір рұқсат болса, қысқаша цитатаны оқып бергім келіп отыр. Еліміздің қоғамдық саяси өмірін жаңғыртпай табысты экономикалық реформаларды іске асыру мүмкін емес. Бұл біздің ұстанатын басты қағидатымыз. Күшті президент, ықпалды парламент, есеп беретін үкімет. Біз бұл мақсатқа әлі де жете қойған жоқпыз. Сондықтан осы бағыттағы жұмысқа бар күш жігерімізді салуымыз қажет. Саяси жүйенің бұл формуласы мемлекет тұрақтылығының негізі саналады деді. Сауытбек мырза, енді президент о бастан халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын ұсынған еді. Бүгінгі әкімқаралар, бүгінгі үкімет, қазіргі билік сол естейтін халық үніне құлақ асатын билікке айнала алды ма? Тым нақты сұрақ екен, біз бүгінгідей елдің тарихындағы белесті оқиға тұсында осы оқиғаның мән мағынасында да кішкене шегініш жасап баға бергеніміз дұрыс шығар. Мен әңгімені Тоқаевтан емес, Назарбаевтан бастағалы отырмын. Өйткені осыдан 2 жыл бұрын болсын, осыдан 3 жыл бұрын болсын, осыдан 5 жыл бұрын болсын, біздің бәріміздің көңілімізде бір күдік күмән болатын. Осы оқиғаның, яғни биліктің ауысатындығының болмай қоймайтындығы анық еді. Бұл қашан болады, қалай болады, қалай жүзеге асады, кім келеді, билік қалай транзитке түседі дегендерді қатты ойланғанбыз. Оны ешқандай жасырып жабатын ештеңесі жоқ. Сондай тұста Нұрсұлтан Назарбаев өзіне тән биіктен көрінді деп біз бүгін айтуымыз керек. Өйткені адамға берілетін бағаның біреуі баласын қалай тәрбиелегені, мұғалімге берілетін баға шәкіртін қалай тәрбиелегені. Ал ел ұстазы болып саналатын, ел басына берілетін баға өзінің саяси ізбасарын қалай дайындағандығы, өзінің саясатының сабақтастығын қалай ойластырғандығы. Осы тұрғыдан қарағанда Нұрсұлтан Назарбаевтың сонау 1985 жылы үкімет басқарып тұрғанда Пекинге делегацияның құрамында барғанда елшілікте жұмыс істеп жүрген жап-жас жігітті көріп, танып, тамыршыдай танып, талай жылдар бойы қадағалап жүріп, біздің тәуелсіздік таңы ататын кезде КСРО сыртқы істер министрлігінде істеп жүрген жерінен елге жүр, мемлекет құрып жатырмыз, осы іске аралас деп алып келгені және бірден атқа отырғызып тізгін ұстатқаны бұл біздің елбасымыздың елдің келешегін алыстан ойлайтындығының көрінісі. Құдайға шүкір, елбасының таңдауы мен елдің таңдауы бір жерден шығып, міне енді қазір Қасым Жомарт Кемелұлының президент болып сайланып, инаугурациясы өткенінің 2 жылдығын атап өтіп отырмыз. Осы тұрғыдан қарағанда Тоқаевтың қызметіне кәдуілгі стандарттар бойынша баға беру қиын. Өйткені осы кез стандарттан тыс кез болды. Қазақта сөз бар, басы қатты болса аяғы тәтті болады деген. Тоқаевтың билігінің басы қатты болды. Инаугурацияда небәрі 14 күн өткенде Арыста жарылыс болды. 45 мың адамдық қаланың халқы тоз-тоз болып аудан-ауданға шашырап орналасты.
Мен сол күндерде қалаға бардым, бәрін өз көзіммен көрдім, кәдімгі соғыс кезіндегі картиналарды көрдім. Сол мәселені де Тоқаев реттеді. Сол мәселеден кейін бір сынақтан кейін бір сынақ келді де тұрды. Құшақ та құлады. Мақтаралды да су алды. Қордайда да көшедегі кикілжіңнен басталған төбелес аяқ жағындағы қан төгіліске ұласты. Солардың барлығы Тоқаевқа үлкен сынақ болды. Жаңа келген президент, жаңа бастап жатқан жұмыс, бірақ солардың барлығында Қасым Жомарт Кемелұлы кембел биіктен көрінді. Өзін сын сағаттарда шыдас беретін қайраткер екендігін көрсетті. Осы тұрғыдан алғанда да бұл адамның үлкен өмір мектебінен өткендігін көреміз. Өте қиын жылдарда, өте қиын елде, Қытайда елшілікте жұмыс істеген, анау Тяньаньмен алаңындағы студенттерді танкімен таптаған оқиғаны көзімен көрген адам саясаттың небір сынақтарынан өтті. Сыртқы істер министрі болып қайта-қайта тағайындалды, вице-премьер де болды, премьер-министр де болды. Одан кейінгі тағы ерекше айтатын жағдай, Қасым Жомарт Тоқаевтың, біз бұны көп айта бермейміз, Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысының орынбасары болғаны. Орынбасары болғандығында да тікелей Еуропаға ең сөзі көп, әңгімесі көп, демократия шығанға шыққан құрлыққа жауап беретін орынбасар болғандығында. Мен өзім дипломатия каналдардан нақты білдім. Сол штаб пәтерде 1500 дипломат жұмыс істейді екен. 1500 дипломатты біздің қазақ азаматы ұршықта үйіріп басқарды. Ұршықта үйіріп басқарғандығы сондай, ол да тарихи әдебиеттерде, саяси әдебиеттерде қазірдің өзінде жазылып қалды. Тұра тұрыңыз. Тоқаевтың кандидатурасы Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысының қызметіне қаралған. Міне осындай кезде Назарбаев Тоқаевты Қазақстанға алып келді. Сенат төрағалығына қойып, осындай үлкен жол ашты. Осы тұрғыдан қарағанда міне өткен 2 жылдағы реформалар үлкен жемістерге жеткізгенін көріп отырмыз. Жас ағамыз енді кіріспесін айтып берді ғой. Енді жаңа сұрақ қойдым ғой. Есейдің мемлекетке айналдық па деп. Президенттің осы тапсырмасынан кейін Ләззат ханым, расымен бізде әрбір атқарушы жергілікті органдарда, орталықтарда азаматтарды қабылдайтын бір пункттер ашыла бастады. Бірден бәрімізге байқалды. Әкімдердің өзі Инстаграмнан, Фейсбуктан жаппай бір аккаунт ашып, бір тікелей эфирлерге шығып, кері байланыс орнатып, сол жұмыстар бәсеңдеп қалған жоқ па? Қаншалықты нәтижесін көрсетті алды? Мынау халық үніне құлақ асатын мемлекет деген ол халыққа бірден ұнады. Тек қана құлақ асу емес, бұл жерде халықты тыңдау, оның айтқан пікірлерінен қорытынды шығару, халыққа қызмет ету, азаматтардың мәселесін шешу деген талаптарды қойды президент. Сондықтан да менің ойымша осындай талап қойылғаннан кейін біраз есіктер ашылды. Әкімдер пандемия кезінің өзінде күніне ма жаңа аптасына ма пәленбай адам қабылдауға міндетті болды. Біз енді региондарда көп жүреміз. Сол кезде бұның проблемасы не, өздеріңіз білесіздер, ол халық пен биліктің арасындағы алшақтық. Осы алшақтықты еңсеру керек қой. Сондықтан да әкімдер қабылдауы, біз өзіміз де қабылдадық пандемияға дейін. Қаншалық жақындадық қазір осыны? Мен өзім ойлаймын, бір жақсы қадам жасалды. Халық пенен биліктің арасында жақындатуға. Бірақ бұл тек қана басы ғана деп ойлаймын. Жақсы. Осы 2019 жылғы жолдауында президент былай деген еді. Азаматты қоғамға қолдау көрсетіп, оның әлеуетін нығайта түсу керек. Сондай-ақ аса маңызды жалпы мемлекеттік міндеттерді шешу үшін талқылау жұмыстарына азаматты қоғамның мүмкіндіктерін кегінен қолдану қажет деді. Нұртөремізді жалпы өзі азамат қоғам бізде қалыптасты ма? Азамат қоғамның дамуына қандай баға бересіз? Біз енді 30 жылдық белестен өттік. Құдайға шүкір қазір Қазақстан дамудың даңғыл жолында. Және азаматтық қоғам орнап жатыр деп айтуға болады. Бұның құрылысы өте күрделі. Жаңа өзіңіз айтқан халықтың үніне құлақ асатын мемлекет қағидасы осы азаматтық қоғамды дамытудың, өркендетудің бір жолы, бір әдісі деп айтуға болады. Мен енді жаңа Сәукең жақсы айтты ғой жалпы тарихын. Мына Әбділда Тәжібаевтың Толағай деген дастанын бәріміз жақсы білеміз ғой. Осы Қасым Жомарт Кемелұлының мына 2 жылдық жұмыс іс-әрекетіне бір баға беретіндей болсақ, мен сол тау көтерген Толағай бейнесі көз алдыма елестейді. Өйткені шын мәнінде өте қиын кезеңде үлкен ауыртпалық сынақ иығына түскенде
son еңсеріп, тік көтеріп қабылдай білді. Мына Евразиялық интеграция институтының сол сайлау өткеннен кейінгі 2019 жылғы жылдың күзінде жасаған мына сауалнамасының қорытындысында президентке деген сенім 75%. Халықтың қолдауы да сол мөлшерде болды. Демек, бұл өте президентке деген сенім кредитінің жоғары болғандығы және осы 2 жылдың ішінде сол өспесе оның кеммегендігін көреміз. Жаңа өзіңіз айтқан азаматтық қоғамды дамыту ол осы халықтың әр түкпірінде, шалғайда, елді мекендерде мәселелердің жаңағы жинақталып қалған, қордаланған мәселелер болатын болса, соларды жедел шешудің бір тетіктерін іздестірудің амалдары жасалып жатыр. Оның ішінде мысалға жамына пандемия кезінде ерекше айтар едік. Алғашқы осы қиын сынақ 4,5 миллионнан астам халыққа 42,500 теңгеден. Бұндай мемлекеттің қамқорлығы темді төңірегіндегі бірде-бір елде болған жоқ. Сондықтан да өте ұтқыр және ұтымды шешім. Украинада осы мәселе қатты көтерілді. Қазақстан беріп жатыр, біз неге осыны қайталамаймыз деген сияқты сол кезде. Өте ұтқыр және ұтымды шешім болғандығын айту керек. Соның арқасында мысалы халық алғашқы пандемияның алғашқы толқынынан қиындықсыз өтті. Және ана елбасының мысалға мына Нұр Отан арқылы біргеміз деген біз біргеміз ана қор арқылы да 500 мыңнан астам адамға нақты көмек көрсетілді. Бұндай көмек пен қолдау жасалған жоқ. 700 мыңнан астам компания мен жаңағы кәсіпкерлерге қандай салықтық жеңілдік берілді. Борышкерлердің жаңағы қарызы кешірілді. Бұл халықтың осы еңсесін тіктеуге және қиын кезеңде белін буып мемлекет басшысының жанынан, елбасының саясатының жанынан табуға жол ашты. Сауытбек мырза айтпақшы, президент келе бастаған күннен бастап арыстағы оқиға, жаңа өзіңіз айтқандай, Мақтаарал, одан кейін енді 1,5 жыл болды ғой, бүкіл әлем мына қолға ұсталмайтын, көзге көрінбейтін коронавируспен күресіп келе жатыр. Бұл жерде енді мына тез арадағы ұйымдастырушы қабілет, үлестірушілік, тез арада мына қабылдайтын шұғыл шешімдерді қабілет етеді. Осы қажет етеді. Осы жағынан келгенде Алуа ханым, сіз қандай баға бересіз Тоқаевтың жұмысына? Жалпы енді шын мәнісінде барлық әлем жаңағы коронавирус пандемиясы жағдайында үлкен басқан кезде стресстік жағдайда, яғни мемлекеттік басқарудың менеджментінің тиімділігін тексеретін бір кезең болды. Яғни 2 жылдың ішінде Қасым-Жомарт Кемелұлының ең басты айтқан бір ойы, ол әр уақытта мемлекеттік басқарудың, мемлекеттік әкімшілік жүйенің тиімді жұмыс істеуіне үлкен мән береді. Несептен? Себебі жаңағы тіпті пандемияның жағдайында барлық процестің барлығы мемлекеттік органдардың тиімді жұмысына байланысты, менеджментке байланысты. Яғни сол менеджменттегі мемлекеттік органдардың өзара байланысы, өзара бір-бір келісуі, тез арада жаңа шешім қабылдауының барлығы ол жаңағыдай уақыт талап етеді. Сондықтан да ол кісінің ең басты жаңағы қойған назары, яғни ол мемлекеттік басқаруды реформалау. Мемлекеттік қызмет тиімді жұмыс істемейінше барлық саяси реформалардың барлығы тиімді жүзеге аспайды. Яғни барлық реформалар, экономикалық болсын, саяси болсын, әлеуметтік болсын, оның барлығы саяси менеджментке байланысты. Ол, яғни біздегі мемлекеттік аппараттың тиімділігі, мемлекеттік аппараттың кәсіби деңгейі. Яғни осыған мән береді. Яғни бүгіндегі мемлекеттік қызметкерге қойылатын талап, мемлекеттік қызметтегі реформа, мемлекеттік қызметтегі мысалы жаңағыда біз 25%-ға қысқартып жатырмыз, яғни оған қойылатын талаптың барлығын, жағдай факторлық балдық жағы шкаланы енгізіп жатырмыз, яғни жалақыны көтеру мақсатында. Осының барлығы ол мемлекеттік аппараттың тиімділігін арттырудың басқан кезде тиімді тәсілдері. Сол себептен бұл жағынан жаңағыдай барлық аппаратты жұмылдыра білу, мемлекеттік органдарды бір тұста жаңағыдай біріктіріп жұмыс істете білу, ол үлкен шын мәнісінде үлкен ұйымдастырушылық және үлкен деңгейдегі жаңағыдай менеджерлік, үлкен менеджерлік қабілет талап етеді. Жақсы, енді хабарымыз жалғастырайық. Қайырбек мырза, жаңа азамат қоғам деп жатырмыз ғой, қазір енді жасыратын ештеңесі жоқ, бүкіл қоғам пікірін ашық айтады. Әлеуметтік желі бар, Инстаграм болсын, Фейсбук болсын, Тоқаевтың бүкіл министр, үкімет мүшелерінің аккаунтынан белгілеп айтып жатыр. Ара тұра елдер алаңға шығып жатыр, митингке де шығады. Ал енді осы біздің билік осы алаңға шыққан наразы топпен қаншалықты бір кері байланыс орната алып жатыр диалог? Шын айтыңызшы, үзгір алдық па? Біріншіден жаңағы азаматтық қоғамға жаңағы даңғыл салу, жол салу мәселесі және мемлекеттік аппарат пен азаматтық қоғамның бірігуі аралас, кері байланыстың болуы. Бұл президенттің осы 12 маусымда 2018 жылы
kol koygan жарлыгына байланысты. Ол улуттук кеңес туралы. Улуттук коомдук сеним кеңеси казыр айта жатарбыз. Я, оган азыр жеке токтолобуз. Бул бир. Экинчиден жана тикеле суракка келетин болсок, арине ондай үдөрүс бар. Бар. Бирок мына өңүрлүк аймактык саясаттан караганда кийбир жергиликтүү мамлекеттик органдар кийбирөөлөрү толукканды киришкен бул маселе менен экинчи бөлүктөр жартылай, мисалы ондайлар да бар көрүп атырык. Сондуктан мен ойлойм, энди осы орталыктан кабылданган ири чечимдерди баарлык Казакстан аймагы боюнча, территориясы боюнча орундалуун камтамасыз этүү керек. Осы багытта кошумча чаралар кабылдоо керек сыякты. Ал жалпы азаматтык коом дегенде мына әлемде сұрыпталған үш модель бар. Соны айтып кетейін. Кез келген мемлекет өркениетті болу үшін үш, сосын төртінші қосымша механизм сақтау керек екен. Бірінші бұл саяси еркіндік, екінші экономикалық еркіндік, үшінші азаматтық қоғам еркіндігі. Жаңа сіз сұрақ қойған соған келіп саяды. Егер осы үш модельдің біреуі істемей қалса, заңның үстемділігі деген компенсатор бар. Сол жұмыс істеу керек. Қытай солай жұмыс істеп жатыр. Бірақ саяси еркіндікті Қытай шектеген. Сондықтан осы тұрғыда біз осы үш еркіндікті жоғарылату, осы үш еркіндікті тереңдету аясында президент елеулі шаралар қабылдады. Енді орындау болды. Енді жаңа сөзіңіз басыңызда айтып қалдыңыз, президенттің ең үлкен бастамаларының бірі меніңше бұл ұлттық қоғамдық сенім кеңесін құру. Қоғамда өзіндік көзқарасы, айтары бар, проблемаларды көтеріп жүрген сен тұр мен атайын деген азаматтардың басын бір кеңеске қосты. Ол шөнде өзінің айтқан сөзі бар еді. Экранға беріңіздерші қысқаша бір. Тыңдап алсақ. Біз өз қызметімізде ең алдымен қарапайым азаматтардың сұранысы мен мұң-мұқтажын басшылыққа алуымыз керек. Халықтан жоғары және халықтан биік тұрған ешкінде ешеңінде жоқ. Ұлттық кеңес бірінші кезекте қоғамдық диалог пен сенім алаңы ретінде құрылды. Біз осы сенімді ақтауға тиіспіз. Әрине, азаматтарды алаңдатқан түйткілді мәселенің бәрін бірнеше айда шешіп тастау мүмкін емес. Дегенмен бірқатар мәселе бойынша алға ілгерілеп шұғыл шешімдер қабылдадық. Енді Ләззат Жаңылысқызы, осы қоғамдық ұлттық сенім кеңесі қаншалықты халықтың сенімін шығарып жатыр? Жаңа президент Тоқаев халықтан биік ештеңе жоқ деп сөзін айтты ғой. Сондықтан да өзінің жаңағы инаугурациясы күні ұлттық сенім кеңесі құрылды және оны жүргізуді президент өз мойнына алды. Барлық кеңестерді өз отырып жүргізді. Менің ойымша халықтың ішіндегі қордаланып қалған мәселелерді шешу барысында ұлттық кеңестің рөлі өте жоғары болды. Елімізде жаңағы мәселелерді шешуде бір саяси мәдениет қалыптасты деп айтқым келеді. Шын мәніндегі нақты халық пен биліктің арасындағы диалог қалыптасты ұлттық кеңестің аясында. Тек қана жалпы кеңестер емес, біз енді ақпарат құралдарынан да отырамыз, қарап отырамыз барлық жерде топтарда. Содан кейін президент ұлттық кеңестің мүшелерін әрдайым қабылдап отырды. Содан кейін аймақтарда жұмыс істелді. Сондықтан да ұлттық кеңес өзінің рөлін атқарды, халық пен биліктің арасындағы диалогты жаңағы биліктің арасындағы арасын жақындатты. Әлі де атқара береді. Қазірдің өзінде мен жаңа бүгін ғана алдым ұлттық кеңестегі жаңағы еліміздің өзіңіз айтқан жаңағы белсенді қоғамдағы азаматтардың айтқан пікірлері, енді ол пікірлері реформалардың негізіне жатты ғой. Президент Тоқаевтың реформалары негізіне жатты. 17 заң, 3 президент жарлығы, 18 үкімет қаулысы, 29 министрліктердің бұйрығы сенім кеңесіндегі тапсырмаларға байланысты шешіліп қалған. Бұның барлығы да азаматтардың құқықтарын жақсартуға бағытталған. Сондықтан да ұлттық кеңес өзінің жаңа атына заты сай болып отыр деп айтуымызға болады қазір. Ерік мырза, сіз сол сен кеңестің мүшесі. Негізі өз президентке түскелі үш негізгі пакет қабылдады. Соның біріншісі осы. Саяси партиялар жөнінде. Бірінші мен мына халыққа тікелей байланысты мәселелерді айтайын. Осы ұлттық кеңес платформасында шешілген. Бұл мына митингке шығу мәселесін либерализациялау, еркіндікке беру. Бұрын бізде митингке шыққанда қалай болатын? Акиматтан бар рұқсат алатын. Акимат береді, бермейді, осындай көптеген жаңа көшеге шығып кетіп халықтың жаңа протестін акцияда да сол өте көп болды. Осы ұлттық кеңес аясында жаңа саяси реформа аясында мына митинг туралы заңға елеулі өзгерістер енгізілді. Енді қазір митингке шығу үшін мысалы келіспейтін азаматтар болса, жаңа басқа пікірде болса,
уведомительный характер дейді жай. Билікке барып рұқсат алмайды қазір. Тек қана хабар берсе болып, хабар беріп, өздері жаңа митингке шығарады. Мінекі бұл бірінші мәселе. Ең басты халықтың былайша айтқанда жаңа әлеуметтік саяси мүддесіне бағытталған шешім деп айту керек. Екінші бұл әрине мына парламентке сайлау кезінде жаңағы жастармен мына әйелдерге 30% квота беру. 30% квота беру мінекі. Осы соңғы сайлауда осы норма жүзеге асып, парламентте жастар да отыр қазір, сосын әйелдер де отыр. Бұл екінші бағыт. Үшінші бағыт әрине бұл мына саяси партиялардың парламентке өту лимиті болды, шектеуі. Бұрын 7% еді ғой төменгі шек, енді сол 5%-ға төмендетілді. Демек бұл саяси алаңда либерализация, еркіндік, саяси еркіндікке бағытталған шара. Осыған бір жеке тоқтау болайықшы, иә. Саяси партия туралы заң. Яғни бұрын енді партия құру үшін 40 мың адамның қолы емес, 20 мың адамның қолына төмендетілді жинау. Одан кейінгі мәселе жаңа сіз айтқандай квота жастарға, әйелдерге 30% квота деді. Жарайды, парламенттегі осы партиялардың бәсекелестігін арттыруын осы өзгеріс қаншалықты шын мәнінде ықпал ете алды? Бұл жерде мына қабылданған осы ұлттық сенім кеңесінде талқыланып, сосын бірқатар президенттің бастамалары заңдық негізге айналды. Соның ішінде жаңағы митинг туралы, сайлау туралы заңдардың несі жедел қабылданды. Бұның барлығы да осы қоғамның ашықтығына, яғни президенттің өзінің мына белгілеп берген әділ қоғам және тиімді мемлекет орнату деген мәселеге бірден бір жол ашқан нәрсе болды. Сонымен бірге жаңа ұлттық сенім кеңесінде өзіңіз айтқандай ішінде мүйізді қарағайдай жан жақта қоғамның әр жерінде жүрген азаматтардың бірінші рет осындай үлкен дәрежеде мемлекеттік дәрежеде жиналып ұсыныстарын айтып, бұрын әркім үйде айтатын, көшеде айтатын, жинала қалса екі адам басы қосылған жерде айтатын ұсыныстардың барлығы жүйеленді, сараланды. Сол арқылы мемлекеттің пайдасына, еліміздің келешегіне жұмыс істейтін жақсы заңдар қабылданды. Мәселен, жаңағы саяси партиялардың өзін мына дауыс берген кезде біз бұрын мына барлығына қарсымын деген норманың енгізілуінің өзінде үлкен жаңалық болды. Сосын мына оппозиция өкілдерінің парламентте, жергілікті мәслихаттарда солардың өкілдерінің болуы, олардың барлығы да заңдық, құқықтық негізде қазір көрініс тауып жатыр. Енді өткен сайлауда мысалға дауыс жинай алмай қалған партиялар мысалға олардың да жаңағы белгілі бір несі пайыз төмен, 7-ден 5-ке төмендетілу. Бұл да үлкен қоғамымызда бір сілкін сәкілген жаңалықтар деп айтуға болады. Демек жаңағы күшті президент, ықпалды парламент, естейтін үкімет деген қағидат және халық үніне құлақ асатын. Ықпалды ма қазір парламент? Осы парламент жаңадан жасақталды. Қазір мінекей бірінші алғашқы сессия енді осы айдың 30-шы тамызында тәмамдалады. Осы аралықтың өзінде жаңадан жасақталған парламенттің қаншама ел өміріне қажетті заңдарды қабылдап жатқанына ел жұрттың бәрі де куә. Өткенде мысалға ең толғақты заңдардың біреуі жерге қатысты мәселені президент өзі айтты. Шетелдіктерге жер сатылмайды деп. Бұл енді ең үлкен мәселенің бірі ғой. Қойды. Иә. Иә. Оған да қазір жеке оралатын боламыз. Енді парламенттік оппозиция дегенді біз заң қабылдадық. Сауытбек мырза өзі, бізде расымен шынайы оппозиция бар ма? Парламенттік оппозиция заңдастырылды. Және ол қазірдің өзінде бой көрсетіп келеді. Мысалы, өткен жолы үкіметтің есебі қаралған кезде Ақ жол партиясы қолдап дауыс берген жоқ. Оған ойбай бұл не сұмдық, бұл қайдан шыққан нәрсе деп ешкім таңғалған жоқ. Өйткені ол бөлек партия, ол партияның парламентте фракциясы бар, олардың өздерінің көзқарасы бар, олардың беретін бағасы бар. Олардың беретін бағасы сол үкіметтің есебін қолдаған Нұр Отан партиясының фракциясымен үйлеспеді. Оған жұрт таңғалып шу шығарған ешкім жоқ. Демек парламенттік оппозиция қалыптаспай жатыр деуге болады. Мен осы арада бір жағдайды айтқым келеді. Біздің мемлекетіміз көптеген жылдар бойы елбасымыздың ұстанған қағидатын басшылық қалып келді. Алдымен экономика, одан кейін саясат деген. Біздің экономикамыз аяғына тұрғанша,
bizim memleketimizin kuvatı biraz dengege jetkenşe ol ustanım özün özü tolık aktadı. Hazır da tolık aktaydı. Bırak vakit özünün tüzetülerini engizip jatır. Hazırgı vakit bükül elimdegi ürdüstür sayasat pen ekonomika katar jürüw kerekendigin körsetip otur. Tokayevtin bilginin tüsündagi özgörüstör sayasatty ekonomikaga teŋestirip ustaw. Eki bojunu teŋ ustaw. Ekonomikanın meselelerimen şoldanıp siyasi dünyalardı, halktın köngül küyü degen dünyalardı, demokratiyalandırudu başka dünyalardı keyinge kaldırıp koymaw degen turguda. Öytkeni bizdin adamdar, hükümet bolsun, äkimder bolsun bir aytkan kağıdanı öte karapayım tüsünöt. Olar belgili bir jıldarga deyin elbasımız siyasatı koy dedi koy, aldımen ekonomika dedi koy, aytıp tur koy dep siyasi meselelerge nazardı elsiretip aldı. Jergilikti äkimdikter, başkalar siyasatpen aynalıspaymız, siyasat ağordanın sidigine jakındap kaldı. O sol mesele hazır tüzetilip jatır. Hazır her kim özünün dengeyinde siyasetker bolğa tiyis ekendigi, awıl äkiminin özü siyasatçı bolğa tiyis ekendigi ne jurttun közü jetip jatır. Osı turgudan karaganda parlamenttin jaŋağı ıkbalda parlament bar ma degende biz hazır ıkbalda parlament bar dep ayta alamız. Mesela özümüz ay sayın derlik körüp oturmuz 20 gündayın körüp oturmuz mesela ministerlerdin esepteri. Ol burunguday jaŋağı özün özü esep beruu samachot türinde emes. Hazır kalay baga beret. Ne aytat? Kay jerden ustaydı? Kay jerden kısadı? Dep oturatın jaŋdayğa hazırdın özünde kelip kalgan bul jaŋınan ıkbalda parlament kalıptasıp jatır dep ayta alamız. Jaksı endi ulut koğamdı sen kenes kança osmen 5 oturuş ötküzdü ko ya katılıp. Talay özökti meselelerdi kötörüp kele jatır. Kibir sarapçılar aytat. Osı ulutu koğamdı sen kenes öz bükül parlamenttin jumısın atkarıp ketken jok pa degen sıyaktı. Bir emes eki deputat tur. Bul sınğa kalay karaysızlar? Бул энди элдин аузунда бар депутат десек болот. Элдин аузунда бар пикир бар, бирок энди бул жерде президенттин айрыкча бир атап өтөтүн нерсе, мына партиялардан, коомдук уюмдардан, түрлүк козголоштордон бийик туруп жана мамлекетчилдик идеясын соңгон негизги багдарда устап, үйлөштүрүүчү, уюмдаштыруучу, багыттаучу бийигинде болду деп айтууга болот мамлекет башчысын. Сондуктан да мына азыркы кезеңде болсо мына саясий реформалардын жедел колго алынууу, онун ичинде энди мына ауыл акимдерин аудан биртиндеп аудан акимдерин шайлоодун онун да заңдык укуктук нормалары белгиленди. Алдагы убакта мисалы энди осы быйылкы күздө Алла жазса 836 ауыл акимин шайлоо башталат. Бурун биз мисалга шайлоого эч дайындыгы жок казак халкынын дегенде угумдар болгон. Азыр мына осы кезеңдерден акырындап өткөндөн кийин биртиндеп аудан, сосын кала акимдерин шайлоодун жүйөлүгү жасалгалы тур. Демек мунун өзү биздин саясий өмүрүбүздөгү үлкен бир жаңылыктардын бири. Буган дейин жаңагы сеним кеңеси, улуттук сеним кеңеси парламенттин ролун аткарып отур деген ол да жакшы бага негизи. Ол да азаматтардын тикелей катышуу жана азаматтык коомдун белгисинде, ягъни нем курайды эмес адамдар өзүнүн тагдырына, эртең келечегине, урпактын болошагына, мамлекеттин болошагына бейжай карамау деген бул өтө үлкөн көрсөткүч. Касым Жомарт Кемелулунун мына сол жаңагы кагыйдалары осы багыттын арнанын кеңеюүнө жакшы жол ачты деп айтууга болот. Дұрыс айтасыз, көрермен есіне салып өтейінші, құрметті көрермен, санаулы ай ғана қалды, күндер қалды десек болады. Биылдан бастап ауыл тұрғындары тікелей дауыс беру арқылы өз әкімдерінің өзі сайлайды. Осыған біздің қоғам дайын ба? Не болмаса өздері қалаған адамды әкім қылып сайлауына қазіргі талаптар мүмкіндік бере ме? Не береді бұл әкім сайлау бізге? Біріншіден мен жаңағы әріптестерімнің айтқан пікіріне бір ауыз сөз қосқым келеді. Президент Тоқаев 3 пакет реформалардың 3 пакетін ұсынды. Олардың біріншісі толық орындалды, екіншісі, үшіншісі туралы әріптестер айтып кетті. Осы заңдардың қабылдануы менен біздің Қазақстан қоғамында уақыт өте келе сапалы өзгеріс болатындай заңнамалық негіз қазір қалыптасып отыр. Қоғамдық қарым-қатынастарды реттеу өте қиын мәселе жалпы. Бұл бірден жаңағы нәтижесін бере қоймайды.
Қазір бізде адамдар бар, бүгін заң қабылданды, ертең ол жаңағы былай болсын деген сияқты. Қоғамдық қатынастарды ретке келтіру, бұл өте қиын мәселелердің біреу, тіпті бір отбасында жаңағы ерлі зайыптының қарым-қатынасы, балалармен қарым-қатынасы, құда жекжатпенен, көрші-қолаңменен қарым-қатынасының өзін реттеу үшін ақ талай ақыл керек, солай емес пе? Сондықтан да осы қабылданған заңдар Қазақстан қоғамының сапалы оң өзгерістерге алып келуін қамтамасыз етеді. Оның басты мақсаты президент Тоқаевтың қойып отырған бұл халық билігін елімізде орнатудың бірден бір көрсеткіші. Ал ауыл әкімдерін сайлауға байланысты үлкен науқан десек болады, алда келе жатқан. Үлкен саяси науқан бұл халыққа енді өзін басқаратын адамды өзің таңдап ал деген саяси заңнамалық негіз берілді. Бұған жаңағы азаматтар өзін өзі ұсыналады. Бұған саяси партиялар ұсыналады азаматтарды. Бұл жерде егер де басқа кандидатуралы болмаса, аудан әкімі де ұсыналады. Бірақ халықпен келісіп ұсыну керек. Сондықтан да бұл халықтың жауапкершілігінде. Бұл шешіліп жатқан мәселелердің барлығы Қазақстандағы демократия орнауға жасалып жатқан қадамдар. Оны бір адам президент немесе бір адам шеше алмайды оны. Ол бүкіл халықтың жауапкершілігінде. Сондықтан да осыған қатысатын субъектілер, осыған қатысатын азаматтардың барлығы осы жауапкершілікті түсініп, осы әкімдер сайланбалығын енгізген кезде шынында да елге жанашытын, елге қызмет ететін азаматтарды өзіне сайлап, сонымен елді жерді өркендетуге бірлесіп кірісуге бастама жасау керек деп ойлаймын. Осыны өткізіп алсақ аман есен 3-4 жылдан соң енді аудан әкімдерін сайлайтын боламыз. Оған да келеміз. Бірақ енді айтыңыз. Мен мына ұлттың көсемі Ахмет Байтұрсыновтың жақсы сөзі бар екен. Ел басқаратын адам мемлекет басшысы жақсылықтың адамгершіліктің диханшысы болу керек деген керемет сөзі бар. Осы тұрғыда президент Қасым-Жомарт Кемелұлының мынау адам капиталына мемлекеттік саясатты, бүкіл бюджеттік саясатты бұрды осы 2 жылдың ішінде. Осы айтылмай келе жатыр. Мысалы, ұлттық кеңестің кезекті отырысында мына мұғалімдер, мектептегі орта мектеп білім мәселесі, сосын медицина қызметіндегі қызметкерлердің жалақысын 2 есе ұлғайту мәселесі орындалып жатыр қазір. Қаз ауылға барсаңыз, мектепке жұмысқа кіруге таласып жатыр, бұрын қашатын мектептен. Демек, орта мектеп ұстаздардың статусы, мәртебесі көтеріліп жатыр. Осы президентке дейін бізде қандай модель болды? Бірінші экономика, индустриализация, сосын адам деп келдік біз. Ал қазір президент айтып отыр, бірінші адам деп отыр, адам капиталы. Адам капиталы. Адамның капиталын ұлғайтып, білімді қылып, сосын барып экономика алдыға дамиды. Неге осындай модель қалыптасты? Сосын екінші айтайын дегенім, осы 2-3 күн болды президенттің бір жақсы жарлығы шықты. Бұл адам құқықтарын қорғау, адам құқығын жеке тоқталсақ. Я, оны осында. Рұқсат болса, я. Хабарым жалғастырайық. Ең үлкен мына өзгеріс жобалардың бірі бұл ауыл әкімдерін сайлауы дедік қой. Санаулы ай қалды. Саутбек мырзайыз, қаншама жыл саясатта келе жатсыз. Ауыл, аудандардың жағдайы, әкімдердің жағдайы да сізге жақсы таныс. Бұл ауыл әкімдерінің жауапкершілігі қаншалықты арттыра алады? Былай қарасақ енді ол партия ертең өз мүшесі ұсынады. Бұл партияға бір жалтақтайын деп, енді аудан әкім тағайындалған ғой, оған бір жалтақтайын деп, мына ауыл халқын көңілінен қалай шығамын деп жүргенде 4 жыл өте шықпай ма? Өте шығады. Ең алдымен ауданға жалтақтау, облысқа жалтақтау да ештеңе емес. Ауыл әкімінің ауылдың адамдарына жалтақтауы. Түсіріп тастай ма, келесі жолы сайлай ма, сайламай ма деп. Осыдан проблемалар туындауы мүмкін. Жақсатты көріну, популизм, әйтеуір жұрттың көңілін табуға тырысу, жалпақ шешейлік деген психология соған бейімделе бастауы мүмкін. Ал екінші жағынан жаңа Нұрекен қозғап қалды, сіз айтып қалдыңыз, бір жылдарды айтып жатырмыз. Қолдан астыру болмайды демократиялану процесін. Халық егер әкімнің әр аттап басқанын біліп, әр қадамына баға беруге толық білікті болып, барлық мәселеден хабардар болып тұрса бір жөн. Тек жұрттың сөзіне қарап, әлеуметтік желілерге қарап, баға беріп, сөйтіп улап-шулап жүретін болса, оның көптеген мәселелер шығады.
Әлі ұмыта қойған жоқпыз мына жасыл үлкен аға буын. Бір мандатты округтардан сайлау кезінде депутаттардың түсіндегі елдің қалай Аллатай деп бөлінгенін. Халықтың менталитетінде озық нәрсе де бар, тозық нәрсе де бар. Ол нәрселер ұзақ уақыт жүреді. Ол тарихи белгілі процесс, ол үлкен уақыт керек оған. Халықтың мінезінің өзгеруіне егер науқанға айналдырып, ой, өткізуге болады екен деп экспериментке баратын болсақ, асығысқа баратын болсақ, ол өкініп қаламыз. Мұнда жаңа реклама кезінде, жарнама кезінде пікір алып жатыр. Одан біз ауырып өтуіміз керек деп. Ауырып өтуіміз керек. Бірақ ол ауыл қала әкімдерін бұрынғы кездегі сайлау сияқты белгілі бір аудандарда сынақтан өткізу керек. Бүкіл ел бойынша бірден сайлау өткізу дегенде мен өз басым ол күмәнмен қараймын. Жаңа белгілі бір аудандарда сынақтан өткізіп, сол аудандардағы сол сынақ өзін-өз ақтаған кезде сол тәжірибені пайдаланып отырып, соның қандай қателігі болды, қандай жетістігі болды, соны пайдалана отырып, бірте-бірте өрістету керек. Сіз жаңа желідегі пікір, популизм мәселесін жақсы қозғадыңыз. Мен де қарап отырамын ғой Facebook-тағы. Қазір біз әкімдердің рейтингісін Facebook-тағы позитив, негатив пікірмен рейтингісін өлшейтін болдық. Осы қаншалықты дұрыс? Кейде біреу негатив пікір жазады, біздің кейбір әкімдер ана шешу жолымен емес. Ана жазған блогердің мәселесін қалай шешеміз? Ана постты қалай алдырып тастаймыз? Міне осымен айналысып кеттік. Рас қой кейде. Осымен әлеуметтік желідегі пікірмен өлшеу әкімнің рейтингісін. Ол қаншалықты дұрыс? Бұл жерде біз мына мәселені есімізге түсіміз керек. Ең яғни 2019 жылы Қасым Жомарт Кемелұлының айтқан бір ұсынысы болды. Яғни біз бүгінде әкімдерді де бағалаймыз. Яғни әкімдерді бағалау рейтингісін енгіземіз. Яғни ол әлеуметтік сауалнама арқылы жүзеге асырады. Егер 30%-дан аспай пікір жағдай қолдау таппаса, ол әкімнің сол жердегі жергілікті жағдай жұмысын көрсетеді деген сөз. Яғни бүгіндегі әкімдерді бағалау, ол жаңағыдай әлеуметтік желі емес, ол кәдімгі ғылыми негізделген, әдіснамалық негізделген әлеуметтік зерттеулер арқылы мысалы бүгін жүргізіліп отыр. Яғни ол бөлек, яғни ол жердегі жаңағыдай экономикалық, саяси, жаңағыдай әлеуметтік барлық қамтылады. Яғни бүгіндегі ең басты мәселе ол сол аймақтағы әкімнің өз аймағындағы проблемаларды қаншалықты жақсы білетіндігін, сосын оны шешуге қауқары бар ма, оны қай мәселелерді шешуге жаңағыдай назар аударатындығында жаңағыдай баға береді. Сондықтан да бұл жерде біз енді сырт көзге көреміз жаңағыдай, Фейсбуктағы жаңағыдай нәрсені. А шын мәнісінде бүгінде жаңағыдай президент тапсырмасы бар, яғни бүгіндегі облыс бойынша, яғни барлық облыстар бойынша әкімдер әлеуметтік сауалнаманың арқылы жаңағыдай басқа да жаңағыдай ғылыми негізделген әдістер арқылы бүгінде бағаланып отыр. Яғни ол бүгіндегі басқан кезде мемлекеттік басқарудағы жаңа бүгіндегі әкімдерге баға береді. Жақсы, жаңа бір мәселенің басын қозғап қалдыңыз ғой. Президент Қасым Жомарт Тоқаев соңғы жылдары жиі-жиі айтып жүр. Мына адам құқығына байланысты мәселе, азаптау, адам саудасы дейміз, мына балалар арасындағы кибербуллингке қорғау қарсы заң жобасы деген сияқты. Керек десеңіздер осы 2 күн бұрын ғана Twitter парақшасында тағы бір жазба қалдырған еді. Шығарыңыздаршы, мен оқып берейін. Адам құқықтары саласындағы нақты шараларды одан әрі жүзеге асыру саяси жаңғырудың маңызды кезеңі. Бүгін тиісті жарлыққа қол қойылды. Үкіметке оны орындау үшін шұғыл шаралар жоспарын қабылдауға тапсырма берілді дейді. Бұл мәселені шешу үшін халықаралық ұйымдармен бірлесіп көптеп жұмыс істеуіміз керек деп жатыр. Өте маңызды деп қашанда алдық шепке қояды. Қайрекме сұрағым келеді. Сонда бұған дейінгі адам құқықтары жөніндегі заңның бізде осал кемшін тұстары көп пе еді? Көп деп айта алмаймын, бірақ болды. Орын алды. Мысалы, адам құқық дегенде ол мына Біріккен Ұлттар ұйымының ірі нелері бар ғой, қабылданған құжаттар бар халықаралық. Сонда бірінші адам құқығын жоғары қояды. Бұл халықаралық құжат. Сол себептен ғой Тоқаев мырза өзі дипломат болып осы халықаралық Біріккен Ұлттар ұйымында істеді бұл кісі. Сол тәжірибені бізге ақырындап енгізіп жатыр. Бізде енді бұрын сақталды адам құқығы, бірақ біз білеміз мына кейбір құқық қорғау органдарында, сосын тағы да басқа арнаулы органдар саласында кейбір азаматтардың жаңағы құқықтары бұзылған білеміз біз. Мысалы, президент жанындағы жаңағы уполномочен по правам человека деген бар, адам құқықтарымен айналысады, өкілетті лауазым бар мысалы. Сол кісілердің баяндамасын жаңағы есептерін қарасақ, бізде осындай орын алған оқиғалар бар. Сондықтан осы берген мына қабылданған жарлық, сосын берген тапсырмасы осы мәселеден туындайды, яғни
осын өкімет зерделеп, зерттеп, сосын тиісті іс-шаралар жоспарын қабылдау керек. Яғни ол адам құқы деген тек қана бұл саясатта емес, мысалы тұрмыстық мәселеде, сосын мемлекетпен органдармен қарым-қатынаста осын адам құқықтары бұзылуы ықтимал. Мінекей сондықтан осы шаралардың барлығы осы мәселені шешуге бағытталған деп түсіну керек. Жақсы. Біздің WhatsApp әлеуметтік желісінен бірнеше тола сұрақтар келіп жатыр. Оны да шығарып қойыңыздар. Расында да мемлекет басшысының реформалары халықтың әл-ауқатын, тұрмыстық күйін өзгертуге зор үлес қосты. Мәселен, мен зейнетақы қорындағы жинақталған ақшаға баспана алдым дейді. Бұл бізге жақсы мүмкіндік болды дейді. Расымен зейнетақы жиналған қордың бір бөлігін алуға мүмкіндік берді. Қанша? Қазіргі 700 мың адамдай алды ғой. Баспаналы болуына мүмкіндікті дәл қазіргі дейді. 200 мыңға жетті ме? Иә. Өткендегі ақпаратта 700 мың деген. Мына осы өздерінің қаншалықты ықпал етті алды баспана мәселесін шешуіне? Өте үлкен ықпал берді деп айтуға болады. Бұл мәселе мысалы зейнетақы қорында жатқан ақша, яғни азаматтардың өзінің біріншіден тұрғын үй жағдайын жақсартуға, екіншіден ем алуға, сосын білім алуға бағытталатын осы нормалар енгізілді ғой. Тұрғын үйге байланысты мысалы отбасы банк, мына Алтын банк, Халық банк, банк центр кредит арқылы өтінім берген адамдардың саны 500-ден жарты миллионға жоқ болды негізінен. Ал олардың енді банктер қарап-қарап келгеннен кейін жаңа 200 мың үстіне шығып кетті, 200 мың үстіне шықты. Яғни осыған дейін өзінің өз қорда ақшасы бар зейнетақы қорында. Расымен 200 мың адам алды ма? Иә. Иә, иә. Алды ғой. Алып отыр. Енді осының барлығы ол азаматтарға жасалған тікелей енді өздерінің қаражатына, өздерінің үй жағдайларын жақсартып алу деген бұл да бір үлкен игілік болды. Иә. Оны енді даусыз бір елдің ішінде қазір өте жақсы бұған пікір қалыптасты, көзқарас жақсы. Адамдар мына тұрғын үй жинақ банкі, енді отбасы банкі айналды ғой. Соған қаражатын сала отырып, сонымен бірге өзінің зейнетақы есеп шотында жатқан қаражатты есептеп, қай кезде қаншалықты өзінің жағдайына қарай үй алу, тұрғын үйді жақсарту мәселелеріне жөндеуге, басқа да оның ішінде бағыттар бар бірнеше. Солар бойынша нақты шаралар қазір жүзеге асып жатыр. Бұл енді бір адам болса да, 10 адам болса да, 200 мыңнан астам адамның баспаналы болуы деген ол да бір өте бір үлкен игілік деп айтуға болады. Жақсы. Енді құрметті спикерлер, мына уақытымызда тәмәндалып қалды ғой. Енді көріп отырсыздар әлемдегі ахуалды. Күн сайын өзгеріс болып жатыр. Осы тұрақсыз әлемде енді тұрақты мемлекетке айналу үшін енді біраз жұмыс атқарылдығын айтып жатырмыз. Алдағы уақытта қай мәселелерге баса назар аударғанымыз жөн? Мен біраз айтсам. Айтыңызшы. Қасым-Жомарт Кемелұлының жолдауында айтылған үлкен мәселенің біреуі көлеңкелі экономика. Өкінішке орай көлеңкелі экономиканың көлемі 25%-ға жетті. Экономиканың ширек бөлігі көлеңкеде. Көлеңкелі экономика деген сөз негізінен салық төлемейтін, немесе шала-шарпы төлемейтін экономика. Ал мемлекет тек қана салықпен күн көреді. Yeah. Салықпен ғана біздің барлық әлеуметтік мәселелеріміз шешіледі. Ал осының төрттен біріне жетсе, бұрын 20% болатын, енді 25%-ке шықты. Біздің адамдарымыздың өзінің жауапкершілігін ойлауымыз керек. Біз өзіміз көлеңкелі экономиканы көбейтеміз. Үй салсақ, қолға береміз ақшаны. Жаңа үйді жөндесек, қолға береміз. Машина жөндесек, қолға береміз. Барлығы наличка. Одан салық төленбейтін біле тұрып солай жасаймыз. Өйткені қолға берсек, арзанға түсетінін өзіміз білеміз. Осының жолын біз кесуіміз керек. Ол бірден болмайды. Бүкіл әлемде көлеңкелі экономика бар, біреуде көп, біреуде аз, бірақ ол үлкен қауіп. Ширек бөлігіне жеткендігі. Қоғамның өзі де көп нәрсе байланысты. Әрине, біз өзіміз қолдан жасаймыз, өзіміз соған септесеміз көлеңкелі экономиканы көбейтуге. Сондықтан азаматтарымыз осы салық төлемдетін дүниеге көбірек келсе, содан кейін мына цифрландырудың арқасында төлемдердің барлығы қолма-қол ақшасы жүргізілетін жағдайға жету керек. Дүкендердегі наличканың көлемі мүмкіндігінше азайту керек. Барлығы банк арқылы, карточка арқылы, қазір Каспи кезет, басқа-басқа арқылы жасалса, онда экономика ашық болады. Осы мәселеге президент алдағы жылдарда қатты көңіл бөлсе деймін. Рахмет. Енді WhatsApp-та тағы да бір рұқсат болса, бір сұрағын қояйын, болмаса толасып жазып жатыр. Кейде бізге де ренжейді.
Маған президентіміздің әлеуметтік желіде белсенділігі ұнайды. Әкімдер, министрлер қозғалып болғанша президент халықтың көкейіндегі мәселені айтып тапсырма береді. Мысалы, жақында кик мәселесі көтерілгенде президент назар аударып, содан соң ғана министрлер халықпен кездесіп, осындай жұмыстар жалғаса берсе қоғамда көп нәрсе өзгереді дейді. Айтыңыз. Президенттің тағы жұмысы бұл президенттің жанында реформа жөнінде үлкен кеңес жұмыс істеп отыр. Осы кеңесінде шетелдіктер бар. Сосын мемлекеттік органдары реформала жасалынды, мынау мемлекеттік жоспарлау агенттігі президентке бағынған. Сосын жаңа конкуренция бәсекелестік қорғау агенттігі президентке бағындырылды. Сосын жаңа ағамыз айтып өткен көлеңкелі экономиканы күресетін тиісті құзырлы органдарда үкіметтің құзыретінен шығарылып президентті тікелей бағынауына бағыншын, яғни құзыретіне енгізілді. Бұл да бұл үлкен шара. Сосын мына сұрағыңызға қандай не істеу керек? Менің ойымша қазір шұғыл экономиканы өсу қарқын жоғары ұстайтын бағдарлама керек. Бұл мысалы. Мысалы, программа удвоение дейді ғой, экономиканы ұлғайту. Ол жеке бағдарлама, ондай жоқ бізде. Бізде экономикалық ынталандыратын мемлекеттік жаңа программалар жеке-жеке кетіп қалғанда, біреу былай тартады, біреу былай тартады. Бірақ бір бағытта экономикалық өсу қарқын жоғары ұстайтын траекторияны ұстайтын сондай бағдарлама жоқ бізде. Бұл бір. Екіншіден, мына біздің зерттеулеріміз бойынша мемлекеттің квазимемлекеттік секторды қосалғанда мемлекеттік шығындар бізде экономиканың 55% құрайды екен. Бұндай мемлекеттерде экономикалық өсу қарқыны 5%-ден еш уақытта аспайды. Сондықтан шұғыл дереу таяуда квазимемлекеттік секторды қосалғанда мемлекеттік шығындарды қысқарту керек. Осындай ұсыныс. Тағандай проблемалар алаңдатады. Президенттің өзінің өнегесін айту керек бұл жерде. Ашық қоғам өзі твиттерде, әлеуметтік желінің барлығында барлығын кез келген оқиға, онда елеусіз бір ұсақ түйек деген нәрсе жоқ. Алматыдағы оталған ағашқа бірден кеше мына киік мәселесі толып отыр. Бұл санамаласақ әр апта десек те болады, әр апта сайын қоғамдағы болып жатқан өзекті мәселенің барлығына дер кезінде үнін қатып тиісті тапсырмасын беріп және соны қадағалап отыр. Бұл енді үлкен мына қоғамның ашықтығына жетелейтін нәрсе ғой, соған өзі үлгі болып отыр. Екінші бір мәселе жаңағы енді біз болашақта қандай бағытқа жаңағы өзімізді жұмысымызды, ісімізді, тіршілігімізді. Бұл жерде ең үлкен бір нәрсені мен жаңа еске салып кеткен мына тәуелсіздіктің алғашқы 30 жыл ана осыдан енді басында тәуелсіздік елең алаң шақ. Уақытымыз бітті, қысқаша айтсаңыз. Ана артта қалған 30 елдің мына артта қалған 30 ауданның құрамына кіруге ұмтылды адамдар. Қазір біз 30 озық елдің құрамына кіруге ұмтылып жатырмыз. Бұл өте үлкен. Сондықтан бізге ең бірінші кезекте бәсекелестікті дамытуға күш салу керек деп ойлаймын. Жақсы, мен Сауытбек мырзаның сөзімен аяқтағым келеді. Маргарет Тэтчердің бір сөзі бар. Мемлекеттің ақшасы деген ұғым жоқ, салықтың ақшасы деген ұғым бар деген. Ертең әкімдер сайлаймыз деп жатырмыз ғой. Сол айыппұлда дүкеннен түскен салықтың барлығы сол ауылда қалады деп жатырмыз. Жол жоқ, су жоқ дейміз. Ең болмаса, қадірлі ағайындар, дүкенге барғанда міндетті түрде түбіртек талап етіп жүріңіздер. Сол салықтың ақшасына сіздің жолыңыз жасалады, аурухана салынады, тағысы тағы көлеңкелі экономиканы белгілі бір деңгейде жеңе алатын шығармыз. Екі жылда істелген жұмыс аз емес, ары қарайғы уақыт енді уақыт көрсетеді. Ең бастысы президентке төзім. Өз атымдан бір денсаулық тілегім келеді. Аман түзесіп көрші.